1999 жылы мемлекет мектеп бітірген жастарға жәрдем беруді бастады. Нақтырақ айтсақ, жоғарғы оқу орнына түсу үшін пайсыз несие беру қолға алынды. Яғни университетті толық аяқтап шығу үшін қаржы бөлінді. Бірақ 15 жылда қайтару міндет қойылған болатын. Жағымды жаңалықты естіген жастар мүмкіндікті мүлт жібермеуге тырысты. Қажетті құжаттарын жиды, университеттерге оқуға түсті. Еліміздің барлық аймағына тараған тартымды жүйе аттай 6 жыл жұмыс істеген еді. Нәтижесінде мемлекеттен бөлінген 15 миллиард теңгенің күшімен 28 мың жас білім алып шықты. Дені жұмысқа орналасып, алған ақшаны қайтаруды бастады. Кейбірінің кежегесі кейін тартып, өтеуді кейінге қалдырды. Соны санмен сөйлетсек, 58 мың борышкердің 21 мыңы ғана қаржыны қайтарды. 15 миллиардтың 7,5 миллиарды қазынаға түсті. Ал қалған қаржы әлі өтелмеді. Мамандардың айтуынша, ақша алдағы уақытта төленеді. Өйткені барлығы заңмен бекітілген. Армысыздар ағайын, эфирде білу маңызды хабары. Кезінде мемлекеттік білім несиелерін алған азаматтар оны қалай қайтара алады? Ол үшін нені білу маңызды? Сонымен бүгінгі хабарымыздың қонағы қаржы орталығы акционерлік қоғамының өкілі Қуаныш Мәулетұлы. Хош келдіңіз. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Бізбен хабарласып, өз сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Телефон нөмірі 553-710, Астана қаласының коды 7172. Сонымен Қуаныш Мәулетұлы 1999 және 2005 жылдар аралығында жалпы осы мемлекеттік несиемен қанша студент білім алды, олардың қаржылары мемлекетке қалай қайтарылуда, осы жөнінде бастасақ. Иә, шынымен де 99-2005 жылдары көптеген студенттер осы пайызсыз несие арқылы оқыған. Егер де нақтырақ айтатын болсақ, ол 28 мың студент алған несие. Соның қазіргі таңда 21 мың студентті қайтарып отыр қаржысын. Егер де қаражаттық сомамен айтқанда, сол кездері 15 миллиард теңге бөлінген, оның тең жартысы 7,5 миллион теңгесі мемлекет қаржысына қайтарылды. Демек, тең жартысы мемлекетке қайтарылды, енді алдағы уақытта жартысы қалып отыр дейсіз. Қалып отыр, иә, қазір. Енді жалпы қазір халықтың арасында мынандай сауал өте көп кездеседі. Осы қарыз бар азаматтар қаржыны толық төлеу керек пе, әлде бөліп төлеуіне мүмкіндік бар ма? Бұл негізі бұл жүйе қалай болған? Үш шартты кесіп шарт жасалған, ол жоғарғы оқу орны, студенттің өзі және қаржы орталығы. Сол жаңағы үш шартты кесіп шартта барлық ережелер жазылған. Бұл несие 15 жылға беріледі. Кесте бойынша бір жылда екі мәрте төлеу керек. Яғни жарты жыл сайын сома ақша салып тұру керек мемлекет қаржысына. Егер бұл ақшаны олар оқу бітіргеннен кейін жарты жылдан кейін өте бастайды. Бұл жарты жыл ол жаңағы студенттің жұмысқа тұруына уақыт беріледі. Содан кейін ол өте бастайды осы қаражатты. Яғни кесте бойынша төлеу керек. Демек, мысал үшін, мысал қалайық. Қазір 2006 жылы оқу бітті делге бір азаматтың. 10 жыл өтті, бірақ ол әлі бір тиын қайтарған жоқ. Демек ол қазір кесте бойынша қайтаруына мүмкіндік бар ма? Әлде сол 500 мың теңге десек қарызын бірден барып төлеу керек пе? Мысалы, сіздер хабарласқан кезде сондай ереже жағы, осы жағы қалай? Жоқ, бұл жерде 2006 деп отырсыз ғой. Бұл негізінен жүйе 2005-ке дейін берілген. Келісім шарт қай жылы 2001-де мысалы оқуға түсті, бірінші қыркүйекте оған қаражат құйылды, сол бастан жүреді. Төлеу керек. Төлеу керек, иә. Яғни бітіргеннен кейін емес, сол келісімшарт жасалғаннан бастап өте бастайды. Оны кесте бойынша төлеу керек. Егер де төлемеген. Енді мысал үшін қазір қайтармаған азаматтар бар дедік, жаңа жартысы әлі қайтармаған. Сіздермен хабарласып, осы қай жерге қаражатты құю керек деген мәселені сіздермен ақылдасу үшін, сіздерден мәлімет алу үшін қайда хабарласу керек, және арнайы сайт немесе телефон нөмірлеріңіз бар ма? Соны айтып өтсеңіз. Иә, қаржы орталығының өзінің ресми сайты бар, fincenter.kz, және де телефондарымыз 695-054, 695-056, және де 695-038. Біздің сол ресми сайтта барлық деректеме, жаңа реквизиттер, барлық телефондарымыз бар. Яғни кез келген уақытта кез келген азамат хабарласып, өз қарызын қанша қалғанын, қаржысы түсті ма түспеді ма, соның барлығын бізден біле алады. Қуаныш Мәулетұлы, бізге хабарласып отқан алғашқы көрерменіміз бар екен, сол телефон қоңырауына кезек берсек.
Алло. Алло, саламатсыздар ма? Менің сұрағым бар еді, осы 2003 жылы мен осы білім несиесі бойынша білім алдым. Одан кейін 2007 жылы бітіргеннен кейін тұрмысқа шықтым, балалы болдым, шыны керек жұмыс істеген жоқпын, тұрақты табысым жоқ. Бірақ осы несиені қайтару керек деген әңгімелерді естіп жүрмін де, бірақ енді менің қазір тұрақты табысым жоқ. Мен қалай қайтарам? Жоқ әлде бір график жасайма басқа несиелер секілді? Не істеуге болады? Иә, үйінде отырған, балалы. Сұрақ түсінікті, иә. Негізінен бұл бағана айтып кеттім 15 жылға беріледі. Енді 15 жылда мүлдем жұмыс істемеген деген сенімсіздік танытады. Өкінішке қарай ешқандай жеңілдіктер болмайды, ешқандай кесте график жасалынбайды. Толықтай төлеу керек. Демек оны қарастыру керек. Қарастыру керек, туыс жорандан алса да енді жабуға тырысу керек. Демек осындай талап бар екен. Я ары қарай жүрейік онда. Жалпы қазіргі уақытта несиесін әдейі төлемей жүрген азаматтарға қатысты сіздер қандай да бір амал шара қолданасыздар ма? Осы жөнінде айтып берсеңіз бізге. Иә, шынымен де жалтарып осы қаражатты төлеуден бас тартып жүрген жандар баршылық көп. Жаңағы тең жартысы деп отырмыз ғой. Бұл ретте енді біз ары қарай егер де төлемеген жағдайда біз олардың электрондық пошталарына хабарлама ескерту жібереміз, тұрақты мекен жайларына жібереміз, ескерту төлеңіздер, төлеңіздер деп. Егер де болмай бар жатса, онда біз енді талап арыз сотқа жазып, сол арқылы өндіреміз. Бұл ретте енді Азаматтық кодексінің 295 және 298 баптарына сәйкес, Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің қайта қаржыландыру ресми мөлшерлемесі арқылы есептелінетін үстінен тағы тұрақсыздық айыбын төледі. Сонымен қатар жаңа істің қаралуын үшін мемлекеттік баж, жаңа госпошлина деп соны төледі. Демек бұл мына заңдық нормалармен қарастырылған. Заңдық нормаларға сүйене отырып оның өзінің төлеу мөлшері қарастырылған. Сонымен қатар біз міне былтыр кредиттік мемлекеттік кредиттік бюромен, сонымен қатар бірінші кредиттік бюромен келісім шарт жасаттық. Осы студенттер уақытылы өз мерзімді егер де төлемеген жағдайда біз оларды кредиттік бюроға жіберіп отырмыз. Яғни олардың кредиттік тарихы бұзылады деген сөз. Енді бізге Твиттерге келген бір сұрақ бар екен, соны сізге қысқаша оқып өтейін. Бұлай дейді, 2007 жылы несиемен оқыған студенттер грантқа ауысқан болатын. Мәселен, мен үшінші курста ол кезде оқыған едім. Қазіргі кезде мен үш жыл несиеде оқыған жылым үшін ақша төлеймін бе дейді. Мұрат деген азамат екен есімді, Алматы қаласынан. Жақсы түсінікті сұрақ. Негізінен 2005 жылы елбасымыздың жарлығымен, сонымен қатар Қазақстан Республикасының білім министрлігінің бұйрығымен барлығы түбегейлі 2005 жылы грантқа ауыстырылды. Бірақ оны жаңағы халық арасында бір жалған ақпарат тарады. Ол жаңағы біз оқыған жылдар 99-2005 жылдар сол қарыздар болды, төлеуге керек емес. Одан қалды біз оқу орнын бітіргеннен кейін бізді жұмысқа тұрғызады деген осындай бір қауесет пайда болды халық арасында. Ол бірақ жалған ақпарат барлығы өздеріне қалай мейлінше солай түсінді. Бірақ ол дұрыс емес. Өз міндеттемесін орындау керек. 99 мен 2005 жылы аралығында оқыған оқу ақысын мемлекет қазынасына қайтару керек. Ол бәрібір грант қауысса да, несиеде оқыған мерзім үшін ол төленеді. Мысалы үшін 5 жыл оқыған азамат, 3 жылы несиеде болып, 2 жылы грант қауысса, 2 жылы төленбейді, 3 жылы төленеді. Солай ғой? Солай деп түсінуіміз керек. Мен ойымша осы мәселені көрермендерге, жалпы халықтың арасында сіздерге тарату керек. Себебі қазіргі уақытта біз несиеден грантқа ауысқанбыз, сондықтан біз оны төлемеуге құқығымыз бар деген сияқты пікірдегі адамдар өте көп. Енді келесі бір сұраққа кезек берсек, жаңа алғашқы телефон қоңырауына байланысты қойған сауалға тоқталғым келіп отыр. Жалпы несиені өтеуде қандай да бір жеңілдік сіздің сөзіңізден кейін түсінгеніміз жоқ қой? Қарастырмаған. Ешқандай заң жобасы бойынша немесе қаулы бойынша ондай жоқ. Несиені толығымен қайтару керек. Немесе оны шегеру, кейінге қалдыру мүмкіндігі жоқ. 15 жыл берілді, сол 15 жыл ішінде төлеп қайтару керек. Толықтай 100%. Толықтай. Енді егер жаңа айтып кеттіңіз, соттың шешімімен бұны қайтаруға толық механизмдер қарастырылған деп. Енді бізге тағы бір хабарласып жатқан көрермен бар екен. Қуаныш мырза, енді сөзіңізді осы мәселеге аударсақ. Біз сізді тыңдап тұрамыз. Алло. Саламатсыздар.
мен сұрайын деп едім ғой сіздерден. Мен егерде қарызды төлемесе іс сотқа кетеді дегенді естіп едім ғой. Мен оқыған уақытта менің оқуым 480 мың болған болатын. А қазір ол уже екі еселеніп кете ме сонда 800 мың, 900 мың үстіне қарай шығып? Иә, сот шешімі жаңа біз талап арыз жазамыз ғой сотқа. Сот шешімі шыққаннан кейін, сот шешімі заңды күшіне енгеннен кейін атқару парағы беріледі. Бұл ретте біз әрі қарай оны орындау үшін сот орындаушыларға жібереміз. Сот орындаушылар бұл жерде тағы жаңа тұрақсыздық айы бар. Сонымен қатар сот орындаушыға жіберсек, сот орындаушының жұмыс үшін, қызмет үшін, қызмет үшін пайыз, пайызбен төлейді. Бұл қандай қызметтер? Ол біріншіден елден шығартқызбайды. Екіншіден мүлкіне автокөлігі, үйі болса, арест қояды. Сосын бүкіл жұмысынан 50% көлемінде айлығынан ұстатады. Ұстап қалады. Барлық есеп шоттарына жауып тастайды. Яғни сондай амалдар қолданады. Қаржылық көптеген амалдар бар. Соның барлығын қосқанда бәлкім сол енді екі есесі бәлкім шығады. Енді мынандай бір сауал бар. Енді өмір болғаннан кейін бұндай оқиғаларда кездеседі деп ойлаймын өкінішке қарай. Мысалы несие алған азамат өмірден өтіп кетсе өкінішке қарай енді мұндай да өмірде бар нәрсе деуіміз қажет. Оның қаражатын кім төлейді және бұл қарастырылған ба жалпы осы нормалар құжаттардың ішінде? Иә, құдай сақтасын, әрине бұндай да жағдайлар болады. Бұл жағдайда жаңа борышкеріміз қайтыс болған жағдайда толықтай 100% кешіріледі қарызы. Мемлекеттік қарызы. Иә, кешіріледі. Енді жаңа айтып қалдыңыз, мысалы әуежайларда шетелге кетіп бара жатқан кезде арнайы салық органдары, басқа органның қызметкерлері борышкерлерді шетелге жібермеуге құқылы деп. Жалпы бұндай сіздердің практикаларыңызда болды ма? Және осыдан кейін азаматтар өзінің қарызын қайтаруға келіп жатыр ма сіздерге? Әрине болды. Иә, тәжірибеде бар мұндай. Иә, жұмысқа жаңа бір борышкеріміз болды, стюардесса болып самолетқа енді тұрып жатыр жұмысқа, енді ұшу керек ол. Сөйтіп бір күнде төлеп, үйтіп жұмысын барлығын төлеп жұмысқа орналасты. Жұмысқа шығып, шетелге кетті. Иә, ондай да болады. Иә, онда дұрыс екен. Бұл енді бүгінгі хабарымыздағы соңғы сауал болатын. Құрметті Қуаныш Мәулетұлы, біздің хабарымызға келіп осындай пайдалы ақпарат бергеніңізге көп рахмет. Жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Ал құрметті көрермендер, біздің хабарымызға берілген уақыт осымен аяқталды. Сіздерге біздің хабарымыз аса бүгін пайдалы болды деген ниеттеміз. Келесі кездескенше аман сау болайық.